Сондай-ақ премьер-министр Асқар Мәмен Қостанайда ағайынды аңқауовтардың сурет көрмесін тамашалады. Туа біткен дерттен ағайынды төрт жігіттің жүріп тұруы қиын. Соған қарамастан талантымен елді тамсандырып жүр. Олар панно аппликация стилінде сурет салады. Ағайынды шеберлер бейнелі өнерінде матаның орнына қой жүнін пайдаланады. Тың туындылары талай көрме байқауларда үздікте бағаланды. Аңқауовтардың өнеріне риза болған үкімет басшысы өз қолымен ағайындыларға қос пәтердің кілтін табыс етті. Мен олардың өнеріне тәнті болдым. Ең басысы, өмірге деген құлшыныстары, шығармашылық қабілеттерін дамытуға деген ұмтылыстары қуантады. Олардың ноу-хау дерлік жанашылдығы көп, және халықаралық деңгейде танымал. Бүгін осы жігіттерге пәтер кілтін табыс етіп жатқанымызға мен өте ризамын. Осы жылы мемлекеттік бағдарлама бизнестің жол картасы 2020 бойынша грант алып, сол грантты 3 миллионға жуық грант алып, сол осы немесе ағаты дамытымызға үлкен үлес қосуда.